өзіңіз рахмет. кім, қай қаладан тапсырдыңыз, қай тест центрінен тапсырдыңыз? Айша, неге Сарыағашқа тапсырдым? Капламик колледжге. Аха. Қанша алдыңыз екі пәннен? Екі пәннен 26 алдым. Аха. Шығармашылық тапсырғандарға қанша уақыт беріледі екен? Бір сағат? Бір 65 сағат минут қой. беретін. 65 Иә. минут, аха. Аздалып қапсыз, иә? Неге аздалып қалдыңыз? Асықтыңыз ба, иә, уайымдадыңыз ба? Жоқ, асық уайымдамын. Білмеймін, біз кірерге 2 сағат күттік та, содан мүмкін шілей көп неғып қалдым ба, қорқып қалдым ба, или білмеймін. Біз кірерге 2 сағат күттік, еще тағы да кірген соң тағы 1 сағат күттік. Соған уже нервім шыдамады. Одан кейін отырған кезде тесттің өзінде бір сұрақтар бір андай маған басқаша қорқынышты болып көрінді ма, сөйтіп аз жинап қалдым. Екі ойлы болып тұрдым сұрақтарымды, 3-4 сұрағанды. Айша, Қазақстан тарихынан қандай сұрақтар келді көбінесе? Қазақстан тарихтан шыққан кезде 15 сұрақты бірден жазып алдым, өйткені алдымда да сөйтіп есте сақтап алғанмын. Бірінші сол жаңа тас ғасыры, үйсіндердің шығу тегі туралы жазған тарихшы, Әли Дресидің дерегі бойынша темір балқытудың шеберлері, Шаяхметов не үшін орнынан босатылды, тағы да Тайманұлы мен Махамбет Өтемісұлы көтеріліс өткізген қала ма, сондай бөкей ордасындағы қамтыған аймақ, және де қыпшақтардың әскери жүйесі екі қанатқа бөлінген себебі, ең соңғы 20-шы мәтінде кенесары туралы ол ер жүрек келген жасына жастайынан танымал болған қолбасшы деген. Бұндарда келген 1991 жылы 16 қазанда президенттік сайлау ксро президенттік сайлаудың тағайындаған орган жоғары кеңес сол келді. Тағы қазір есіме түсе алып қалған. Иә, Айша, еш уайымдамаңыз, өте үлкен рахмет, сіз көп ақпарат беріп жатырсыз қазір. Оқу сауаттылығына қандай сұрақтар келді? Оқу сауаттым біріншісінде есте сақтау туралы ғалымдардың пікірі, екіншісінде текемет туралы и зімбірдің пайдасы туралы, тағы да солар келді. Короче, үш мәтін, тағы да бір мәтін есіме түспей тұр. Тағы біреуі Дударай әнінің тарихы туралы. Оны Мариям деген, Мария деген орыс қыз жазған, сол туралы келді. Түсінікті.